музыкалық талғамың жайлы сұрағым келіп отыр. Әрине, сен де мен де бүгінгі қазақ шоу-бизнесіндегі аяқ алысты жақсы білеміз. Жалпы талғамды, бұқараның талғамын жақсы білеміз. Соның арасынан сен тағы да оқшауланып, мүлде басқа музыкалық ортаға бет бұрдың. Кәдімгі бастауы бар, қайырмасы бар, тойдың әндері емес, көңіл көтеретін әндері емес, жұбату әндері емес. Кәдімгі үлкен күрделі формада жазылған шығармалар сенің әу бастағы бет бұрысың түсінікті болды. Бірақ сен дәл осындай үлкен байқауларға қатысып, ән индустриясында, әлем индустриясында өзімнің орнымды табам деп діттеген мақсатың сол болды ма? Әлде қайтып келіп, осы жерде еңбек етіп, көппен бірге ұлы тойды бірге көрем дедің бе? Енді қазақты халықтан алып айтады, ормансыз бұлбұл армансыз адам дейді. Менің бала кезгі аңсаған армандарым, көздеген мақсаттарым орындалып жатқанда енді Алланың қалауымен шығар, бірақ өзім ұнатқан музыкалық бағыт ол сәл мысалы Рэй Брэдбэридің бір тамаша сөзі бар. 17 жаста адам мен бәрін білем десе ол жарасады дейді. 27 жасқа келген адам мен бәрін білем десе ол 17 жаста дейді. Сол себептен алдағы уақытта тағы бір 10 жылдықтан кейін мен дәл бүгінгі Димаш болмау керекпін. Мен жыл сайын өзімнің біліктілігімді жетілдіру мақсатында көп еңбектену керекпін. Музыкалық оқу орындарында оқып жүргендігіме 20 жылдан асыпты. 25-тен. Өзіңнің сөзіңмен келтірейін. Славян базарынан орал. Кездегі бір сұхбатында өзің айтасың. Мен өзім структурасын жасаймын. Мен өзім стратегиясын жасаймын. Өз сөзіме айтқанда, а потом сам понтуюсь депсің. Де, ол мысалы музыкалық продюсирование деген ұғым.
сынды үшінші октаваға дейін көтерейінші десе, әргімнің қолынан келе бермейді ғой. Сен үшін бір жаңалық болып, бүгін мысалға сен үшінші октаваға жетіп, я болмаса төртінші октаваға дейін көтер. О, бүгін тағы бір биікті алдым, бүгін тағы да бір, бір сатыға көтерілдім деп отырдың ба? Әлде бір... Күнде сол төрт октаваң бар екенін түсіндің ба? Жоқ, ол әрине табиғаттан берілген дауыс, сонымен қатар мына вокалмен айналса келе бір үш тон көлемінде жоғарғы нотлардағы үш тонды, төменгі нотлардағы үш тонды ол уақыт өте келе тәжірибемен іске қосуға болады. Тағы да Марат Айтеновтың мектебі. Әрине. Қазақстанның вокал мектебінің жемісі ғой бұл, солай болса. Әрине. Төменгі нота қайсы? Есімде жоқ, әр кезде әртүрлі. Әр кезде әртүрлі. Ал жоғарғы? Әр кезде әртүрлі. Құпия демек.